Ал затон шағын ауданындағы ескі екі қабатты үйлер біртіндеп сүрілетін болды. Қалалық әкімдікпен детальды жоспарлау жобасы әзірленді. Жаңа үй салатын инвестор да табылды. Құрылыс қанша уақытты қамтиды? Онда тұрғындар қайда көшіріледі? Тілшіміз жалғастырсын. Затон мөлтек аудандағы бұл ескі екі қабатты ағаш үй, сонау 20-шы ғасырдың ортасында бой көтерді. Ағаш бүренелер сонау солтүстіктен Ертіс өзені арқылы жеткізілген екен. Осы уақыттың ішінде бұл үй не көрмеді дейсіздер. Төрт рет жанып, төбесіне опырылып түскен еді. Енді жақсы жаңалық, қалалық әкімдіктің ақпаратынша, бұл үй енді демонтаждалып, орнына көп қабатты үй пайда болады. Затон ауданында осында ескі 20 ағаш үй бар. Қаланың қақ ортасында болса да инфрақұрылым тартылмаған. Суын тұрғындар тасып ішіп, қыстап пеш шығатын. Бұл ғимараттар қылмыстың ортасы болатын дейді жергілікті адамдар. Енді инвестор тартылып, алғашқы үй сүрілетін болды. Біз бірінші инвесторды кіргіздік Затонға. Олар мына жаңа генерал Дүйсенов көшесіндегі 304-ші үйдің ағаш үйдің бұлай енді ескі үйдің біреуін бұзып, оның орнына үй салады, мысалы. Сол үйден оларға пәтер береді. Ал енді осы уақытта бүгінгіні ол үй салынып болғанша бір жыл, бір жарым жыл уақыт керек қой. Сол уақытта жаңағы инвестор үй салатын, ол ішіндегі тұрғындарын өзі пәтер жалдап, бір жыл салама, бір жарым жыл салама, сол уақытта пәтер жалдап, соларға баспанамен қамтамасыз етеді. Сондай келісімшартпен бірінші инвестициялық жобаны біз бастады. Мына генерал Дүйсенов 304 мекен жайындағы үйде демонтаж жұмыстары басталды. Бір айға дейін жалғасады. Ары қарай ғимараттың қазан шыңқыры қазылып, іргетасы қаланады. Одан бөлек оның жанындағы генерал Дүйсенов 306 көшесіндегі бір қабатты үйде сүріледі. Бұл аумақта 9-10 қабатты екі үй салынады. Біреуі 72 пәтерлі, екіншісі 45 пәтерлі. Алғашқы қабаты коммерциялық болады. Біреуі 1, екіншісі 2 подъезді болады. Осы үйде тұрған тұрғындарға уақытша жалдамалы пәтерлер ұсындық. Немесе жалдау ақшасын төлеп отырамыз. Жаңа үй қолданысқа берілген кезде аумағы 45 шаршы метр болатын пәтерлерін осынан алады. 17 тұрғынға уақытша тұрғын үй табысталды. Жыл басынан Затон ауданы бойынша қалалық әкімдікпен детальды жоспарлау жобасы бекітілді. Осылайша 20 ескі үйдің орнына енді 7 көп қабатты үй бой көтереді. Детальды жоспарлау жобасына сәйкес ескі 20 үйдің орнына 7 көп қабатты үй салынады. Олардың аумағы абаттандырылады, тұрақ орындары мен балалар аумағы болады. Ал осы аумақтағы 6 қабатты үйдің тұрғындары жаңа үйдің құрылысына қарсылық танытып отыр. Расселяет и слава богу. Осы жерде 27 жыл тұрамын. Мына үйді не болмады, қылмыстың ортасы еді. Үйді сүріп жатқанына қарсы емеспін, бірақ біздің аула тар, сондықтан бұл жерге балалар, спорт алаңын салса қуанар еді. Ал жаңа үй бой көтерсе, олардың көліктері қайда тұрады, балалар алаңы қайда орнатылады. Сол сұрақ бәрімізді мазалайды. Біздің үйге қыста жылу да жетпейтін болады. Себебі жарты жолда мына үйге беріледі. Сонымен өткен ғасырдан сыр шететін бұл үйлер енді біртіндеп жойылатын болды. Алғашқы көп қабатты үй келесі жылдың аяғында қолданысқа беріледі деп жоспарланып отыр. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.